Жаңы биздин эфирге кошулгандарга саламатсыздарбы. Бүгүнкү биздин темабыз дүйнөлүк футбол чемпионаты 2018 Россияда болуп жаткан жана ошонун ачылышы, ошондой эле ал жөнүндө көбүрөөк маалыматтарды сиздерге айтып берүүгө аракет жасайбыз. Ал үчүн биздин студиябыздын коноктору да бар. Келиңиздер, сиздерге тааныштырып өтөлү. Бахадыр Кочкаров, ФИФАнын калысы. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Биздин студияга таңкы эфирге кандай маанайда келип алдыңыз? Рахмат, нормально. Бүгүн Урозанын акыркы күнү. Кудай берсе, күч кубат берсин баардыгы. Жакшы, рахмат. Биз конокко чакырганда спортивный адамдар ушундай келишет да. Мен жакшы келдим, эмнеге дегенде мен күндө шумалда турам деп. Жок, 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 жок. Мен графигим бар. Мисалы үчүн сбор или болбаса бир жерге кетип аткан болсом, ошо саатка өткөзөм. Бир жума алдым. Ошо саатка 3 саат болсо 3 саат, 4 саат болсо 4 саат. Эмне дегенде уякка барганда кыйланам да. Мисалы үчүн 4 саатпы, Австралияда 6 саат болсо, значит мен Австралияга бир жума алдым баратыр деген болсом, Австралиянын саатыга түшкөм. Режимим, уйкум, тренировкам. Ошондо сиз бизге окшоп 9 уктабастан дегенде 3 саат болсо кечирээк уктайм дегендей кылып. Анан жумуш бар, а ошто болсо күнүгө 7де туруп, 8ден 9гача чуркайм эртең менен. Эң соң быйылкы өтүүчү чемпионатка кандай даярдан атасыз, кандай сезимдер болуп атат? Эми тарыхтуу иш, бүгүн ачылышы болот. Кече мага чалдым, мен Алматыда элем. Пригласительный берди, ачылышыга келдик. Анан мен физически үлгүрөм. Жетишпей калдым. Ооба. Бүгүн семьямда анан учениктерим бар. Ошол менен көрөбүз, достор бар. Эми бул тарыхта 4 жылда бир болуп турган нерсе. Тем более Россияда болуп атат, жакын өлкө. Мындай возможность мен эми 2-3-4-2 чемпион менде болгон болсом, кадамдарга эми жакын 3 саатлык жол барыш көрүш керек да муну. Бул атмосфераны ошонун ичинде көрүш керек. Анан сүйлөгөнүмдөн ал башкачараак болот. Бахадыр ага, сиз буга чейин дүйнөлүк чемпионат оюндарында калыс болуп келдиңиз. Акыркы жылдарды берген мынау 2014-жылы болуп өткөн Бразилиядагы ал жерде катышкандан кийин жашы жетпей калат деп айтышкан 2018 Россияда боло турган оюнга. Ушул жактан дагы айтып кетсеңиз, буга эмне жашта керек ошондо судья болгон? Жок, мени жашым совпадать кылып атат, мен судьямын. Мен өзүм отказ кылдым. Өзүм ойлонуп, анан кишү эмнеге келдим. Эмне дегенде мен 9 оюн Равшан Эрматовдон сүт кылганмын, калыстык кылганмын. А дүйнө боюнча 9 оюнду мен анан Равшан кылган. Ошон үчүн ошо рейтингде, ошо пикте калса жакшы болмок. Поэтому это лично мое решение. Буну эч ким ичинде деген жок. Бул ФИФА, жок Федерация футбола. Өзүм ойлоп ошо эмнеге келдим, отказ бердим. Эмне дегенде адамзат өзүнө бир жерде токтотчу билиш керек. Анан жаштарга жол бериш керек. Менин сферам азыр жаш калыстарды подготовкасы болуп атат. Ошо шаарда калыстар мектеп ачылган. Анан уякта уже 2-тасы судья ФИФА. 11 жыл 13 бала чыгардык. Ошон үчүн мен өзүм жок дедим. Өзүм токтоттум. Адамзат эми бил 92 баштаганма калыстык кылган. 49га чыктым. Олимпийский оюнду сүйүт кылдым. 2 клубный чемпионат мира финалын сүйүт кылдым. Барселона Манчестер сүйүт кылдым. 3 чемпионат мира 17 кылдым. 2 чемпионат мира 20 кылдым. 2 чемпионат мира чоң футбол кылдым. Эми болду эми. Жетет. Ошол сиз айткан сөзүңүз бар. Бул жакта бизде атайын сиздин сүрөтүңүз алып койдук эле. Бизге атайын Бахадыр экен сүрөттөрүн коюп берип койсо, бир көрүп алалы. Ошол ушунчалык бир чоң эмгегиңизге мынау биздин экс-президент Алмазбек Атамбаев сизге берилген сыйлыгы бар экен. Андан сырткары дагы бул жакта атайын ошол чоң чемпионат оюндарда болуп өткөн футболдун сүрөттөрү бар. Дагы кийинки сүрөт коюп койсоңуздар бул жерде. Бул кайсыл жерде болчу бул окуя? Бияқта Англия, по-моему, Греция, Кипта, эмнеде, Лимпоподо оюн болду. Йоханнес, Африка, 2010. 2010 жылы, да? 8 жыл мурун. 18 июнь, адашпасам. Бул ошо дүйнөлүк чемпионатта. Ооба, бул жерде кисе? Бразилия, да, Коста-Рика менен Эквадордо оюну. Коста-Рика, Эквадор. Эме, так, Бразиль шаарында болду. Бул 2014 жыл. 14, ооба. 20
имеет чемпионат, кина? Ушел жақтағы болу өткен чемпионаттағы футболдардағы бір немесін айтып берсеңіз бір аурасын. Бұл суретті көріп отырсыз, аура өте бір чоң. Ал жақта деген адамдар, гүйермандар көп. Сіз ошол жерде жалған қанды судьяны дестеймін де, мен ошол жерге барғанда сүрдеп кетіп білем дегендей. Жоқ, енді бұл тренировка, анан шу жылдан бері болған тренировкалар, FIFA тренировкасы, анан келген психология, адамзатты өзінің бір қармашы. Енді бұны барлығын FIFA үйретеді. Төрт жылдың ішінде тесттер бар, семинар бар, физподготовка бар, медосмотр бар, психология бар, анан кейін против коррупция деген программалары бар. Мұның барлығын өтіш керек. А атмосфера бұл соның кі. Мен Қырғызстанда и анау бір Таджикистанда, Түркменстанда қиланам. Адам жоқ сөйт қылғаны. Ел аз да, а ел көп болса атмосфера басқаша болады. Қалыста ответственность чоң болады. Ел келгенде 100 мин, мысалы жаман, 100 мин азат стадионда сүйт қойғанбыз, Рюханисбургта сүйт қойғанбыз. Бұл атмосфера наоборот жақсы. Футболистерге де жақсы, халықтарға да жақсы. Ел көп болса? Ел көп болса, конечно. Атмосфера бұны сезіш керек. Оны азыр мен телевизиядан сөйлегенім басқа, оны стадионның ішінде отырасың. Мысалы жаман, Балешикта, бұл футбол стадионы аса да, бияқта африканец отырса, бияқта Европейцы отырса, а мен Қырғызстаннан болсам, бір командаға балет қалсай. Анан кейін гол болған екен, екеуін бір бірін құшақтасып, дос болып қаласың. 90 минутта дос болмады екеуі. Футбол да бұл. Айсас, бұл жақтан жаңағы сізге жіберілген пригласительдің дағалы жаныңызда ғой, біз бармаймын да досқа. Кетіп қалайын да, кетіп қалайын да. А беріп подарка қылып тастадым. Үш VIP ол жерде бүгін кеше шалысты тренировка қылып отырсам. Шында үш жыл билет бар, не қыласың деп, жоқ, мен бара алмаймын. Мен ачылыштарда болғанмын. Енді футболды қандай десем, мен бір 15 жыл айламдан, достарымдан, мысалы үшін бір өзіңіз білесіздер, мен традиция, обычайлар, той, толқын, өлім жетімнен қалып қалдым. Не дегенде, мен келемін, бір сутка үйде жатамын, ертесі үш кетемін, мысалы үшін. 24 сағат Австралия кетсе, болмаса Қатар кетсе, Кувейт кетсе, болмаса бір Индонезия кетсе. Бұяқты қаласты құрып 3 күн 4 күн тұрам, келем, бір күн жатам, Японияға үш кетім. Мен 15 жыл шынды жасадым. Өмір сүрдім. 15 жыл өмір. Мен бала шаққа қараш керек та. Достарға қараш керек, обыча, енем бар, 78-ге келген ошын үшін. Бұл өмір билеті беріледі. Бір жыл өлі футбол деп өліп жатып алды деген деген кәріп. Бірақ сізден шығарған пик бұл ошол сон бойына сақталып қалды деп ойлаймын мен ойымша. Сіз мықты ошол жерге келіп, өзіңіздің орын ұстап болды, ұшыл пикке шықтым, бұл пик менікі дедіңіз дағы, өз жашымда баштан. Азыр күнде футбол ойынында біз білеміз 32 команда қатысады, кім фавориттер болады, қандай болады. Бірақ бір судьялы команданы біз білмей жатамыз. Судья команда деген қандай болады, FIFA қандай болып біледі судьяларды. Жаңа ұшын бірі 2018 дүниелік чемпионатта қандай пландарменен істеп шығып жатты? Қалыстар бұл чемпионаты емес көп болады. Потому что видео повтор бар. 4 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде FIFA разрешение берді. Ана не FIFA, это судейский комитет деп қойып, видео повтор көргіледі. Өткен жылы Кубок конфедерацияда уже практиковаться болды. Специально қалыстар видео повторда отырады. Несі бар, опыты бар. А 90 қалыс шақыртылған. Олардан 30 резервте жүреді. Қажаны қалыстық қылады. Дайыма қалыстық қылғандар, демек 70 шекенді. Да. Өзің негізі FIFA қалыстарды қантып даярдайды? Қанша жаштан алынады ал жерге? Бір чемпионат мира бүткеннен кейін, кейінгі чемпионат мира кетсе 4 жыл кетсе. 4 жылдан. Башты бір 1900 қалысталанады дүние бойынша. Ошыларды этапна этапна өткізеді. Демек бір алғанда 2000-ге шоқыл инсанды алады кенде, 1900 дедіңіз бе? 1900 деймін. Мені қалыс, мені қалыс, мені 900 болады, мені дегенде азырын көпейіп атады, потому что видео повтор бұл чемпионат мирада добро берсе, ал бұл эксперимент. Если бұл добро берсе, значит, правилаға жазылады барлық жерде. Қырғызстанда да, Африкада да, Европада, значит, будет применяться видеонаблюдение. Сіздерге іш көпейеді. Анан ал жерде мисалы 1000 адам таңдалса, 4 жылдың ішінде 900 кетіп қала башында, 840 қалады. А дайыма қалыстық қылып жүру үшін алар қалған 900-ге емне қылады?
қайра кейін қойынға дәрдің өрі? Да. Менің қалысымын, мен азы FIFA-да қалысымын. Мен нормативті тапсырдым Дубайда, азы действуші қалысымын, проблемасы жоқ. FIFA-да ондай нәрсе жоқ, сен анайды. Требуниясы бар, мана, срок береді. Балда 3 ай алдан, видео, английский тест, медосмотр, бардығын тәргелі көргелі деп, тәргелі. Бұл адам зат, бір адам, бір жылды 10 мәрте тест тапшырыш керек. Он тест, физикалық тест айтып отыр. Это невозможно, это қиын. Ана кел любое время шақырады, неожиданно. Ананың ойындары бар ғой, мына Азияда ойын, Лига чемпионов, ошақта ашықпай қылыш керек басы. Даже өзінің чемпионатыда ашықпай қылыш керек басы, Қырғызстан чемпионы. Бұны барлығы наблюденияда жүреді. Ананың медосмотр, тірік жан. Ауырып қалады. Травма алуы мүмкін, конечно. Травма алып қалуы мүмкін, көп болған практикада бұл мәселе. Анаға семейный положение. Анан көпчілігі қалса, мысалы үшін Кореяда, Японияда көп барған қалыстар погодасыға отыра алмайды. Жүре алмайды, давлениесі көтеріліп кетеді. Потому что влажность большая. Катарға барсақ 52 градус ыстық. Кешінде 40-45 градус суыт қыламыз. Көп студиялар сазанат терет қылған. Канадада ыстық болған, Нигерия, африканский қалыстар мұнудан қана қорған. Это все, бұл қиын нәрсе. Анан ойын ұшырында көп айрым видеолардан көріп қалауыз интернет айдыңында. Қалыстарға қол салу үйген, футболшылар ұру үйген жағдайлар көбілі болды. Сізден ұшыл өткізген ойындарыңызда ұндай оқиялар қатталған емес пе? Жоқ, әмі бұл ескі немелерді көрсет отады. Последние 5-6 жылдан бері бұл нәрсе жоқ. Почему? Бұрын 4 камера ішіледі. Азыр 63 камера ішті. Бір ойында. 63 камера. Анан кейін доказательствосы бар. Анан ойыншылар, мысалы үшін сары карта, қызыл карточка алса, обязательно штрафы бар. Федерация футбола төледі. 25 миллион 50 миллион доллар кетеді. Қарбір ойыншы жолтай красныйға төледі. Оның көпші, конечно. Анан кейін Брантас, мына последний өткен жылы чемпионы Бранты қалысқа қол көтерген жоқ ешкім. Білет. Потому что ойыншыны бұрын 1-2-3 ойын беріш мүмкін еді. Азыр, сразу. Бір чемпион? Не, пожизненно алып ташайды. Алып таштады? Конечно. Ойыншыны. Ойыншы біледі уже. Ну и қалыстарам іштеп отырады. Почему? Потому что камера көп. Анан кейін технология көп, коммуникейшн бар, бип сигнал бар, информацияның үшеуіз қалыстық өз мен полиде болсам, мен көрбеден осыны сыр айтып тұрыстар. Башқа қалыстар? Конечно, конечно. Арқайында мұндай болу атады. Бахадыр мұнан қара, 9 жынан еді қара. Ана технология өтіп кетті, бізді азыр YouTube деген нәрсе бар тұрып. Мысал үшін мұны ертең дордой бұлан алай ойнасына, мен кетчесі бұлан дордой алайды записын көріп шыққам. 4-ші номер, оны симулят. Бірақ көп сөйледі екен. Мен ойыннан алдыңызды жай кетшіріп қоямын. Тұрын айтып қалдыңыз бір ағызды мағыз. Потому что судьясы бұны барлық ойлап отырды, мұндай да жоқ. Судьясы это профессионализм қылыш керек. Ана футболда барлық адам өзінің жұмысын қылыш керек. Ал ойыншыларға тренерлер уже правила күшке келіп отырады, қатты требования, дисциплина. Ал менің практикамда ондай нәрсе болған емес. Менің практикамда международный уровеньде, мысалы үшін бір момент болған, Алжир болған. Алжирдан, так, Алжир кім ойнады? 2010. Алжир білен Аргентина. Ова, Алжир білен Аргентина. 25-ші номері футбол ойнамасын сөйлеулі жүріпті де. Алжирды бір байдың баласы екен, кейін білсек. Бір футбол не қылған екен. Сонан оны шақырттым, Равшан дедім, сарық бер, сарық карточка бер. Ана ұшу, неміш қылышты баштады. Ана мұндай қарасам. Сақал қойған, Алжир қанаға, араб, мұсылман мамлекет. Ана мен сөйледі, англиші екіте саладым. Мұсылман мұсылман, әй, Хабиби, дедім де тоқтады. Менің сұрап отырды, сен че деді. Алхамдулла, мен мұсылманмын дедім. Мен Қырғызстаннан болам, өзіңі бақсы дедім. Хаджы деп сөйлесіп. Ойын қалыстар, мына ертең Бразилия білен, мысалы үшін, Африка ойнап отырды. Бір сөйткенің ішінде біз 3-4 жақсы сөздерін үйренеміз. Тілінде, өзінің тілінде. Психологический. Психологический, аға. Потому что бұрын біледі, аға, Қырғызстаннан қалыс әкен, туда-сюда, Қырғызстаннан қайықты, аға, Центральная Азияда, мұндай, населенсің мұндай, так, футболы мұндай, аға, аға, все, аға. Бір ашып көп қылсы,
жакшы сөз бар да. Жумшак сөз любой мамлекет, любой тилде бар. Ушундай айтып койсоң, карап ойноп калат. Чырагым деген да бизге келсе. Чырагым, өзүң барма, чырагым, аны теппегин деп. Африканистерде бафана дейт. Бафана. Бафана. Эмне бафана дегени этот братишка деген. Эмне инен дегенде, а? Бафана десе, а, кактан билесең сол бафана. А мисалы орустарда эмне дейбиз? Орустарда уважаемый. А, братан, да, уважаемый, ну так нельзя, мы салчим. Ертең бридж, бүгін бридж ойында Россия менен Сауд Арабия ойнайт да. Сауд Арабияга эмне деп кайрылыш керек ошондо? Сауд араб тилинде көп жакшы сөздөр бар деп отурмун. Хаджы. Хаджы. Хаджы деп айтат. Или болбосо футболдун звездалары болгонго, мына араб сан ошонун атын айтып койсо, уда жактырат уже мына. Мисалы, как будто Пеле, Марадона дегендей да, арабтардын өзүнүн звездалары болгон. Просто бир сөткө алдын изучат кылыш керек да. Психологиясын, анан не сразу сарып, кызыл карта, тез-тезде кылып, сүйлөшүп, көзүгө карап, атай кылдыбы, атай кылбадыбы. Көзү көрүп турат уже. Все, психология есть, который игрок специально играет, а который игрок умышленно сделает. Турат да, товарищ, извините, деп колуна берет. Кечирип койсунчу, оюнчу, уже все. Бул значит порядочный игрок. А что было дейт? Деп коюп. А уже все, вот он нагло поступает. Ошо чалги гаишниктерден барго чыгып командир я сам виноват десе түшүнөт да, мага десе эркек экенсиң дейт. Ойнода деле ошол. Ойнода ушундай да, бул психологиясы да бул. А, сиз өзүңүз болдун гаишниктери. Футбол гаишниктери. Да, да, да. А, тил боюнча канча тил билесиз? Мен түрк тілі, қырғыз тілі, өзбек тілі, англис тілі, рус тілі. Беш тіл. Беш тілді. Демек, ұшыл беш мемлекетте барсаңыз, қайшы тілді олса, не, басын англиске, жоқ, англиске. А FIFA-да төрт тілді біліш керек, төрт тілден бір тілді біліш керек. Немецкий, испанский, германский, английский, немецкий, испанский, французский. Правило төрт тілді. Ош төрт тілден бір тілді талалсын, несе проблемасы жоқ. А, жоқ. Төрттен біріш керек шарт емес, бүресің төрттен. Да, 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 да. Потому что континентлерде ошо өлмөле. Мысалы жоқ, француз қалыстар англисше өлгөмі бетті. Олар француз, потому что популярности бар. Емі бүнгі регистрация қалып киргізілер. Адыр рус тілінің киргіземіз деп отат, но это тяжелый вопрос. Даже Қытай киргізе алмайды. Правила игры Қытай тілінде. Англис тілінде деген жері бар. Почему? Потому что азайым бизде кирип атат сборный Кыргызстанды курама командада. Любой мамлекетте сборный Кыргызстанды, Казакстанды, Өзбекстанды командасынын капитан командасы англисче сүйлөш керек. Ушундай жагдай бар. Да. Капитан командасы сүйлөш керек, потому что Кыргызстан сүйлөшөт. А бизде требование английский. Английский тест, английский бардык, английский. Анан бул жакта биз атайын калыстарды окутуучу мектепте качканбыз деп калдыңыз да. Анын жумуштары кандай жүрүп жатат? Канча калыс тарбиялап жатат азыркы учурда? 2010 чемпионат мирадан кийин Йоханнесбург Африкадан кийин мен келип, уякта көп опыт набират кылдым. Уякта школалар бар экен. Бизде жок эле. Анан 2014 Бразилияда Зиконы академиясында полный изучат кылдым. Детский футбол. 46 күн болган болсом, камерада любительский записьтер кылдым, документациясын көрдүм, ошокта туура кылган экен. Параллельно кетип атат да, мисалы үчүн футбол мектеби, академиясы, балдар и параллельно калыстар кетип атат. Ошону кылган экен. Ошону изучат кылып, анан ошко келип, ошо немени ачтым мен. Биринчи группада 9 бала чыкты, кийин 11 бала чыкты, кечегинде мына 13 бала. Октябрдан башланат до 1 июнгача. Бир жылды үч жылда окутабыз. Бардык аппаратурабыз, класс, мына бардык академияда бардык условиясы бар. Эми бул бардык баладан чыкпайт. Мына бир айтайын, 23 баладан 13 бала калды. Потому что чыдабайт, физическая кондицияга чыдабайт. Бул асанбыз, да, психология. Мисалы үчүн мына азыр отурабызбы? Мен айтам да, эртең 6-да норматив. Мен программаны бир жума алдын бербейм мен. Эртең менен 6-да норматив, все. Эртең менен 6-да келип тапшырышат. Жатышат, десе, эртең сразу оюн. Чуть-чуть армейский десем болот. Дисциплинасы бар да. Анан мына сигарет чекип ичкен болсо, все. Кетерет, кайтып келет. Мен жакшы сүйт кылсам. Мага кереги жок. Зачем? Бизде биринчи жерде дисциплина. Аккуратно одеваться,
нормально кеч колбасын калыстык кылып келип, туура таза сүйүт кылып кеч. Максат ушул. Ну школада бар, перспективный балдар бар. Мен азыр бардыгынын фамилиясын айтсам, эртең эркелеп кетет. Мен чуть-чуть подходум башкача бул жумушка. А футбол оюнунда караганда өтө бир, сиз айткандай, армейский составта экен, армейский бир иш дисциплина менен иштешет экен. Бул жакта көп биздин дүйнөлүк деңгээлдеги чоң футбол оюндарын көргөнүбүздө травма алгандар, өтө күчтүү суркагандарды көрүп эле коркосуң. Бирок ошолордун арасында эле судьянын ичинде дагы судьяларды даярдоо дагы ошондой бир каттуу дисциплина да чоңойт экен. Сизге чоң рахмат, бүгүн биздин коноңуз болуп келип кеттиңиз. Сизге ак жол, ошол биздин Кыргызстандын ичинен мыкты-мыкты ошондой сиздин өзүңүздүн деңгээлиңизге жете турган судья балдарды чоңойтуп алышыңызга. Рахмат. Ал эми азыр болсо сизге эркин микрофон берели. Биринчиден чакырганыңызга рахмат. Футбол эми бул футболду балдарды бир тренировка кылдыруу или калыстыгы эле тренерлик бул сонун нерсе. Ана бүгүн майрам, ана бир айлык мусулмандардын сонун майрамы бүтүп атат. Силерге ден соолук, анан кыргыз элиге да ден соолук. И бир нерсени жакшылыкка айтып кетет элем. Бир ай мусулмандар майрамында жакшылык кылыш керек эмес. Адамзат күнүгө жакшылык кылыш керек. Күнүгө бир мени уважат кылып, катта карыларды уважат кылып, кичиктерге поддержка берип. И анан чемпионат мыйнанын бир айсын жакшы көрүп, ким кимге балет кылып атат, ош командасы жүтсүн, тынчтыкта өтсүн, жакшы күндө жүрүшөлү.